Қартын қадірлеген елдің қазынасы мол, қилы тағдыр кешіп, тұла бойы шежіре тұнған қарттардың амандығы қашанда қымбат. Саулығын сұрап, талап тілегін орындау парыз. Халықаралық қарттар күні мерекесі қарсаңда мақтаралдық атқарушы билік 100 саған қариялардың үйін аралап, арнайы сый-сияпат көрсетті. Қарттарын қадірлеген ел ардақты. Осындай тақырыпта Мақтаарал аудан әкімінің орынбасары Алтын Ешанқұлова мен аудандық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлім басшысы Әділхан Абжанов бастап қайырымдылық шара ұйымдастырды. Шарада қарттарға қажетті дүниелер мен арнайы киім-кешек үлестірілді. Бұл жан дүниенің жомарттығы мен адамдық даналықтың, азаматтықтың кемел шағына деген құрмет. Қамқорлыққа жаны марқайған қариялар алғысын айтып ақ батасын берді. Даладағы да, үйдегі де, елдегі де. Ағызайымын бақ берсін, ұзақ өмір жас берсін. Несібе берсін, иман берсін, тәсілден берсін, қуат берсін. Амин. Бұл күні әжелер алқасы да сырлы сұхбат аясында болып, бар өнерін ортаға салды. Аз уақыт ішінде паш іркін сол бір кез атты думан ұйымдастырып, мерекелік көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Алдағы уақытта енді біз міне ұлт тағдыры ұрпақ тәрбиесі көнеден жеткен сырсандық атты үлкен осы болашаққа жаңағы рухани жаңғыруға байланысты осыған іс шараға қатты дайындалып жатырмыз. Енді мен ойлаймын, Құда қаласа осы әжелердің, аталардың белсенділігінің арқасында бір беделді орынға ие боламыз деп шабыттанып жатырмыз. Мақтааралдықтардың мерекеге тартуы мұнымен толастамақ емес, себебі қарияларды ардақтау өткенімізге құрмет. Мақтаарал ауданынан Дана Мырзахадыр, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат.